Түркістан музыкалық драма театры алғашқы маусымын Дулат Исабековтың бөрте пьесасымен жапты. Театр былтыр қазан айында өз шымылдығын осы қойылыммен ашқан болатын. Содан бері бұл қойылым көрерменнің іздеп жүріп көретін сүйікті спектакліне айналды. Декорация шынайылығымен, сахналық киімдер тартымдылығымен, реквизиттер шеберлердің арнайы дайындалғанмен ерекшеленді. Осы уақыт аралығында бөрте 20 рет жұрт назарына ұсынылып, 12 мың көрермен тамашалады. Бұдан бөлек театрда Фариза, Махаббат Нұрас және Қорқыт туралы аңыз қойылымдары сахнаға жол тартты. Жалпы театр ашылғалы мұнда 4 жаңа қойылымның тұсауы кесілді, оны 18 мыңға жуық адам көрді. Тарихи күн бір жылдық мерекесімен құттықтаймын. Тарихы терең театр болады деп сенемін, себебі техникалық жағынан ешқандай жерде қолданылмаған приемдар қолданылады. Көп нәрсе жаңадан қолданылған Қазақстанда. Сондықтан келіп көру керек. Бұл бөрте қойылымы болады деген кезде шын жүректен қуанып, асығып келіп отырамыз. Болашақта да алдыға қойған жоспарларымыздың ішінде жаңа туындыларға, заманауи туындыларға ден қойып отырмыз. Және де өз көрермендерімізді жаңалықтармен, жаңа дүниелермен театрымызға келуге шақырамыз.